Жергілікті кәсіпкер жылыжайдың ең алғашқы өнімін мүмкіндігі шектеулі жандарға үлестірді. Испаниялық технологиямен өсірілген құлпынайдың дәмін мүгедектер қоғамының мүшелері татты. Сонымен бірге бұл базарлық аз қамтылған отбасылардың балаларына да таратылды. Біздің өнім экологиялық таза өнім, біз ешқандай химия қолданбаймыз. Қазіргі осы қиын жағдайда біздің мемлекетте жалпы әлемде болған жағдайда осы өнімді дәмін татуға осындай жандарға әкеліп отырмыз. Екі күндікте бірінші өнім алып жатырмыз. Сол себептен биыл бірінші акция. Әлде де мен ойлаймын, болашақта осындай акция көп жасаймыз. Осы біздің Ақтөбе облысымыздың кәсіпкерлігімізді осындай әлеуметтік жобаларға шақырамын. Мен ойлаймын, қазіргі кезде қиын жағдайда бір-бірімізге қостасып көмектесуге дайын болуымыз керекпіз. Осындай тауарларды үйге жеткізу тырса, сонымен қатар жеңілдіктер берсе деген біздің ұсынысымыз бар. Яғни бұл жүйелі түрде жүзеге асатындай болса екен. Яғни бір мезгілдік акциямыз, үнемі біз сеніммен, ертеңгі күнмен сеніммен өмір сүретіндей болсақ дейміз. Экологиялық таза өнім жылыжайда биоәдіспен өсіріледі. Дайын өнім тұтынушыларға жеткізіледі. Арбаға таңылған жандарға кәсіпкердің өзі әкеліп алғысқа бөленді. Бәрімізге де осы бізге азда болса кішкене демеу, рахмет айналайын. Осылай біздерге көңілімізді көтергеніне Алла сіздердің көңілдеріңді Алла көтерсін.